Рухани жаңғыруға ассамблея өкілдері сүбелі үлесін қосады. Үйім мүшелері осындай пікірлерін жеткізді. Елбасы сессияда алда атқаратыны жұмысты айқындап, жігерлендіре түсті. Енді сол міндеттерді іске асырып, қоғамдық келісім мен тұрақтылықты әрмен қарай сақтауға атсалсамыз дейді ассамблея мүшелері. Ал сенат депутаттары ұлағатты істерге дәнекер болған ұйымның еліміз үшін маңызы жоғары екенін тілге тиек етті. Елбасы шынында да халыққа түсінікті етіп, өзінің кешегі жариялаған, өткендегі жариялаған бағдарламалық мақаласындағы негізгі мәселелерін бәрін толық айтып берді. Шынында да біздің рухани дамуымызда, рухани құндылықтарымызды дамытудың барлығы осы еліміздегі ынтымақ пен бірлікке тікелей байланысты. Бұл жерде ассамблеяның рөлі ең үлкен негізгі рөл ассамблеяда. Себебі ассамблея біздің Қазақстандағы өмір сүріп жатқан бүткіл ұлттар мен ұлыстардың өкілдерінің басын құраған және осы ынтымақ пен бірлікті ұлтаралық татуластықты барлық мәселесін қамтитын осындай бір керемет президенттің бастамасымен құрылған керемет орган. Мен бүгін 25-ші рет осы сессияға қатысып отырмын. Елбасының бүгін көтеріп жатқан мәселесі, біз Қазақстан тәуелсіз ел болдық. Одан кейін мәңгілік елдің дара жолына түстік. Ендігі бағытымыз болашаққа рухани жаңғыру дегеніміз бұл мына әлемге деген, мемлекетке деген көзқарастың өзгергендігі болып табылады. Біз бәсекеге қабілетті қоғам болатын болсақ, ертең алдымызға қоятын қандай да бір мақсат болсын, еш маңызды емес, оны жүзеге асыруда шынымен де бағанағы айтылған мәселелер бізге өте үлкен үлесін және септігін береді деген үміттеміз.